жабар кезінде қандай дұға бар екенін мен білмеймін. Ама ауыз ашар кезінде келеді дұға. Абу Дауд рахимахуллах шығарған хадисте Наби саллаллаху алейхи ва саллам айтады. Ибн Умар радийаллаху анху айтады, Наби саллаллаху алейхи ва саллам ауыз ашатын уақытында айтатын: "Захаб ад-дамау ва бталлатил уруқ ва сабата ал-ажру иншааллах" деп ауыз ашқаннан кейін сол ашатын уақытында сол жеп тұрып айтатын: "Шөлдегеніміз кетті, бүткіл іштер бәріне су кірді, суланды" деп атыр. Аллах субханаху ва тааала қаласа сауап жазылды деген мағынада дұға қылатын. Хадис Абу Даудта. Бұл уақытта айтылатын дұға білмеймін, ондай дұға білмеймін. Аллаху аалам.